Армардақта қайын бағдарламаның бүгінгі кейіпкері ата аңызға айналған белгілі саясаткер Амалбек Тұшан. Аға, қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Денсаулығыңыз қалай? Дұрыс па бәрі? Дұрыс, бәрі жақсы, табы. Қазір енді мына әлемді шарлаған пандемия кезінде спорттың жағдайы қалай болмақ? Енді әлбетте спорт ол былай сырттан дайындалып, сырттан оқитын нәрсе емес қой. Білім болса, оны әлбетте егер балдарды мына оқуды дұрыс жолға қойып, дұрыс талап етіп не алатын болсаңыз, балдарға білім беруге болады. Онлайнда білім алып жатыр, бірақ спортта онлайн жоқ. Спорт онлайн деген жоқ қой, себебі спорт ол тікелей күнделікті қарым-қатынастан туатын нәрсе. Біз енді одан қиналдық шын мәнісінде, бірақ сол біздің жастарға негізінде үй жағдайында, мынау далада әсіресе ауылдан бізде енді біздің осы колледжіміздің жастары негізі 90%-дан астамы ауылдың балдары. Сондықтан ауылда мүмкіндік жеткілікті ғой, соның бәрін біз айтып отырды. Мен соған мысал есебінде өзім де сол экранға шығып, осы үй жағдайында жаңағы осы даже мына ағашты пайдаланып соның өзінен көп нәрсе жасауға болады, дене шынықтыруға болады. Сондай біз іс әрекеттер жасап жатырмыз, ал бірақ бір жақсы жері осы қазіргі кішірек тыныштықты пайдаланып біз сол уақытылы болды да биылғы қабылдаған балдарымызды сырттан қабылдағанымыз жоқ, тікелей өздерінің таңдаған мынау спорт түрлері бойынша осында тікелей әр залда қабылдады. Боксшыларды, күрескерлерді, бәрін күрес ретінде күрестіріп, боксларды төбелестіріп, жәрінке шығарып, жеңіл атлетика болса оны жүгіртіп мына манеждің ішінде. Онымыз өте дұрыс болды. Енді болашақта енді ойлаймын осындай қазіргі барлық қауіпсіздікті соның бәрін сақтай отырып біздің ересек балдарды қабылдадық қой, ешқандай не болған жоқ. Құдайға шүкір аман есен, ешқандай бір тосыннан төтенше жағдай болмай бітірдік. Сондықтан ары қарай спортты да енді егер өтетін болса реттеуіміз керек әлбетте, бірақ әлбетте мына өзіңіз енді олимпиаданы бір жылға жылғыртудың өзі де айтып отыр ғой, қаншалықты спорттың бүгін төмен түсіп кеткенін. Енді жайлап түзелер деген ойдамыз, бірақ біз балдарды барлықты қадағалап ұстаймыз, себебі ол өзіміздің балдарды білеміз, кімнің қандай екенін. Соларға жаттықтырушылар тікелей әрқайсысына жеке жеке тапсырма береді, кім немен айналысу керек, қалай деп. Әзірше солардың физикалық мүмкіндігін жаңа жүгіртіп далада сөйтіп ұстап отырмыз. Сен келгеннен кейін жиналатын болса қайтадан әлбетте оны бір 2-3 айдың ішінде қалпына келтіруге болады. Енді жалпы Қазақстанды әлемге танытуда, иә, қазақтың атын шығаруда бірден бір еңбек ететін сала бұл спорт саласы. Қазіргі жастардың аяқ алысы қалай? Өте дұрыс айтасыз. Жалпы біз тәуелсіздік алғалы бері қарай спорт біздің Қазақстанның осы мына елдің елдігін білдіретін, елдің экономикалық деңгейін білдіретін үлкен бір саланың бірі болып қалды ғой. Ал енді алғашқы кезде әлбетте бір форматтан екінші форматқа өттік. Ол кезде үлкен экономикалық қиыншылықтар болды. Сол кезде спорт та кішкене өте қатты төмендеп кетті. Бірақ біртін-біртін бәрі орнына келіп, өздеріңіз білесіздер, сол біз тәуелсіздік алғалы бергі олимпиадаға қатысқан біздің жастар медальсіз оралған емес. Иә. Yeah. Иә, yeah, біз сол 30-дың ішінде жүрміз. Иә, yeah, 30-да 20-ші орын айналасында. Бұл деген сөз бүкіл әлемдік деңгеймен қарағанда бізде спорттың қазір жақсы дамып келе жатқанының бір көрінісі. Енді спорт өзінен өзі болмайды ғой. Оған спортты дайындайтын жаттықтырушы керек, спорт дайындалатын спорттық алаң керек, спорттық кесенелер керек, жалпы спортшының өзі де керек, оны да таңдау керек. Сондықтан да мынау бізде республикалық осы қазір 5 колледж бар, мектеп колледж дейміз онда. Онда сол мектепке 6-7 сыныптан қабылдайды, 5 жыл, 6 жыл мектепте оқиды. Содан кейін 3 жыл колледжде оқиды. Сол арқылы ары қарай үнекейін олар өзі жетіктерге жетіп ересектер қатарына қосылғаннан кейін олар ары қарай Қазақстанның құрама командасында сол өздерінен таңдаған спорттың түрі бойынша солар сол жарыстарға қатысып отырады.
Бул жалпы багыты солай. Энди элимизде кайта куруу кезеңи болуп жаткан кыйын шакта сиз Жамбыл облусуна башчы болуп бардыңыз, э? Өңүрдүн дамууна айтарлыктай үлөс коштуңуз. Энди бир 25-30 жылга шегиңиз жасайыкчы. Сол токурау жылдары кандай кыйынчылыктар болду? Калай жеңдиңиз? Өтө дурус айтасыз. Өзү менин бул жагынан жолум болгуч казактын биримин. Мен 92-нчи жылы Шымкент қаласына тұңғыш әкім болып тағайындалдым. Енді ол кезде естеріңізде болса, оқушы балдарымыз тақтаның алдында аштықтан кәдімгі доскының алдында құлап атқан кездері болды. Иә. Ол шындығында да өте қиын заман. Енді сол кезде ол сондай көп қиындықтар болды, тек қана оқу ғана емес. Мысалға, өздеріңіз білесіз, Совет үкіметі кезінде мына дачный участок дейді ғой, сондай солар өте дамыған болатын. Ал енді үлкен кісілер қалада күн ыстық, қалада мынау қабат үйлердің ішінде іштері пысып отырады. Олар жаз кезі болса, мүмкін болса сол дачаға кетіп, сол жақта кішкене өздері егістік көкөніс егіп, әрі таза ауа солай өмір кешіп жататын. Міне солардың да барып келуінің өзі үлкен проблема болды. Оған жаңағы қажетті көлік керек, көлік баратын ақшалар жоқ. Ол да бір мәселе, қалада бюджет жоқ ол кезде. Енді жаңа кезде білесіздер ғой, әлі завод, фабриканың бәрі тоқтаған кез. Сондай қиын кездерде сол қаланың барлық инфраструктурасын реттеу туралы әлбетте жұмыс жасау керек болды. Енді оны сіз, ол талай айтылды да, біз сағат таңғы 6-дан келіп, жаңа түнгі 11-12-ге дейін жұмыс жасадық. Ал енді Жамбыл облысында да солай, мен 95-ші жылы қазан айында жұмысқа бардым. Мен барған кезде Жамбылда, облыста, онда әлі Жамбыл қаласы, не газ жоқ, не свет жоқ. Бір айдың ішінде жаңа көгілдір отынды кіргіздіңіз, ізінше жаңағы жарық жетті, иә? Енді оны білу үшін әлбетті, мен енді өзім өмірімнің негізі өндірісте өстім ғой. Иә, мен сол баяғы оқу бітіргеннен бастап мына семен шығаратын заводта жұмысшы болып 2 жыл істедім. Содан ары қарай мен өмір жолымның бәрі сол жұмыс қызметімнің бәрі мемлекеттік қызметке ауысуыма дейін сол барлық жұмыс істеудің жаңағы баспалдағынан өттім. Сондықтан да оны не бар не жоғын түсіну үшін көп уақыттың қажеті жоқ. Оның бәріне мен біртін-біртін барлық жағдайға түсіне отырып уже көзім жетті, немен айналысу керек, қалай оны реттеу керек. Сонымен сол бір ай, бір жарым айдың ішінде біз жарықта бердік, газда бердік. Енді алғашқы кезде лампымен жұмыс жасадым. Мысалға таңғы сағат 6-тан мен барлық жауапты қызметкерлердің бәрін облыстарға жіберем. Енді территориямыз аз емес қой, қанша 300 километр, 400 километрде жүруге тура келеді. Солар күнімен барып, сол жақта болып жатқан істің бәрін дайындап, маған сағат 11-ге дейін келеді, кешкі 11-ден түнгі 1-2-ге дейін отырып соны талқылап жүрдік. Онда да лампыға айналасында отырып. Бірақ сол біздің бағытымыз өте дұрыс болды. Соның арқасында біз жарық бердік. Ал енді газ мәселесінен келгенде, мен білдім, біздің Өзбекстанменен біздің Жамбыл облысының келісім шарты бар екен. Біз оларға қажетті әртүрлі оборудованиелер беруіміз керек екен да, олар бізге соған газ береді. Мен оны білгеннен кейін соған тікелей отырып, график жасадып, сөйтіп дайындалып, сонда мынау премьер-министрдің орынбасары болып жүрген Хақуып деген азамат сол кісімен көп байланыс жасап, оларға дәлелдеп бердік. Біз олардың ай сайынғы графикпенен оларға қажетті нәрсенің бәрін біз уақытында жеткізіп бердік. Олар соған байланысты бізге газ ашты. Ағай, біз енді білеміз, сізді аты аңызға айналған жаңағы мықты басшы болғаныңызды білеміз. Сол кезеңде мысалы талай мақтауға тұрарлық, мақтанарлық талай іс атқарылды, иә? Өз-өзіңізді мақтанған және мақтаған кезіңіз болды ма? Жоқ. Мен жалпы аса мақтаудыға кішкене емжетпейді. Енді ол еткен еңбекті тек халық қана білу керек қой. Мен ойламаймын, басшылар барлық уақытта сізге объективті түрде қарап, сіздің істеген ісіңізге баға бере алады деп. Ал ол халық, ол негізгі баға беретін халық.
Сонтан халық не десе сол дұрыс қой сол. Мен енді оның халықтан артық не айта соны. Иә, енді жетістіктермен қатар, жеңістермен қатар, иә, жеңілістер де болып жатады. Әлбетте. Осындай тұста жеңілдім деген кезіңіз болды ма? Енді жеңу мен жеңілістің де бір себептері болады ғой. Жалпы өмірде себепсіз ештеме болмайды. Иә, орыстар айтады ғой, подлежащий камень вода не течет деп. Сол сияқты құры жатқан нәрсе ештеме болмайды. Еңбек еткеннен кейін әлбетте еңбектің айналасында қателіктер болады, кейде түсінбеушіліктер болады. Енді егер сіздің жеңілісіңіз сол шындыққа байланысты болып, шын мәнісінде сіз оған кінәлі болсаңыз, әлбетте оған орныңыздан тұрасыз да кете бересіз. А бірақ кейде сол біреудің айтуыменен, біреудің жаңағы сол қадағалап, сол ізіңізге түсіп алып, сол әртүрлі істер ұйымдастырғаннан болып жатқан нәрсе әлбетте ол адамға көп жүрегіне көп әсер етеді. Себебі теңсіздік бар жерде адам барлық кезде қиындықпен тіреледі. Біз қазақ халқы өкінішке орай енді оны Абай атамыздан артық ешкім айтып кеткен жоқ. Абай атамыз өз басынан кешіргеннен кейін өз халқына өз риза болмай өтті. Неге біз осындай топастықпенен, осындай түсінбеушілікпенен, сауатсыздықпенен өзіміздің не істеп жүріп, не қойғанымызға жауапты бола алмаймыз? Неге біз бір бірімізді осылай құртуға жаңағы құмармыз деген ойлардың бәрі? Оны да мен басымнан көп өткіздім. Иә, бірақ ол үшін мен құлап қалғаным жоқ. Себебі мен ешкімнің басынан сипап әкеп отырғызған менің бір қамқоршы ағам или қамқоршы жаңағы айтады ғой, крыша. Ондай крышам болған жоқ. Сол істеген еңбегім, ол кезде жоғары кеңеске депутат болдым, ол кезде генеральный директор, бас директор болып істейтін үлкен 4000-ға жуық адам істейді, үлкен 5 заводты соны біріккен сол бірлестікті басқарып жүрдім. Содан болу керек, елбасының өзі сол оқысының мынау 92-ші жылы президент болғанда сенімді өкілі болдым. Соның бәрі сол әсер еткен болу керек. Сол кісінің тапсырмасымен қалаға келдім. Одан кейін қаладан жұмыстан босағаннан кейін 4 ай жұмыссыз отырдым. Содан кейін барып Жамбылға келдім. Жамбыл облысында жұмыстан кеткеннен кейін 1 жыл 9 ай жұмыссыз отырдым. Енді оның бәрі бір адам үшін өте ауыр. Білесің ғой, қызметтен кеткен адамдар кейде инфаркт болып жатады. Басқа да, бірақ мен енді ол өзімді сол күштімін деп айта алмаймын, бірақ мен білгем, мен ешкімнен артық емеспін. Мен не болса да ол менің еңбегіме қарай жаңағы берген баға, сол бойынша уақытында сенім болды, жұмыс істедік. Значит, сенімді ақтамай қалған шығармыз, босатты жұмыстан, босатқаннан кейін сол басқа уақытта жұмыс бола ма деп күтіп жаттық. Соныменен сондай өмір ғой, сондықтан оған мен жаңағы ренжіп неткенім жоқ. Бірақ әлбетте ол өте ауыр адам үшін. Себебі қалай жеңдіңіз, қалай өзің алдыңа қойған қандай жоспарлар бар, соның бәрі орындалмай қалды. Әр нәрсенің өзің есебін тауып істеуге болады ғой. Мен енді айттым ғой, мен өндірісте жастайымнан қолымменен өзіме өзім сенімменен жұмыс істеген адаммын. Мен ешкімге сеніп, сондықтан да болар. Ал енді қалай жеңу деген, бұл енді жеңу сол. Мен 98 жылы жұмыстан кеттім, 98 жылдың басында. 99 жылы қазан айында тағы да сайлау басталды. Мен қайтадан сол еліме бардым, Шымкентке. Одан бұрын 2 рет депутат болғам жоғары кеңеске. Халық ұмытпапты, мен уже арада 6 жыл өткеннен кейін бардым ғой. Халық ұмытпапты, тағы да сол 9 адам біз түстік. 9 адамнан бірінші турда 57-те 8% алып мен бірінші турда өттім. Мен ойлаймын, ол менің өзіме берген бағам осақ шығар, осы процент. Еңбек бәрібір ақталады. Ақталады ғой, бәрібір халық ұмытпайды сол менің фамилиямды. Сол мен сол кездегі мен Шымкент қаласында да 1 жыл 10 ай қалада әкім болып істедім. Бірақ сол аз уақыттағы менің еткен еңбегімді сол ұйықтамай күндіз түні жүрген халық бағалады. Одан кейін де тағы бір рет депутат болдым. Енді шынын айтқанда қиналған кезде мені қайтадан көтеріп аяғына тұрғызған сол халық. Елбасына тікелей телефон соғып хабарласа беретін адам болғансыз, иә? Жалпы елбасы өзі бір сөзінде айтқан: «Амалбек, осы сенің неге жауың көп?» деп. Иә? Шынымен ақ қазір енді өзіңіз саралап көрдіңіз бе, жауыңыз көп пе екен, жоқ әлде дос көп пе екен? Жалпы жау деген көп болмайды енді ол. Жауды, үлкен жауды сырттан іздеудің керек жоқ. Жау ол сіздің қасыңызда. Ол кісімен әңгіме болғандағы
Шын мәнісінде, ол кезде мен құрылыс министрі болып қызмет істеп жүрген кезім, телефонмен бір әңгімелесіп, ол кезде мүмкін оқысын ойында болу керек, мені бір облысқа қызметке жіберу туралы, сол туралы әңгіме айтты, сонда айтты. Амалбек, неге сенің үстіңнен қағаз жазады деп арды. Мен айттым енді, ол шын мәнісінде менің өзім мінезім өте тез, мен тез қабылдаймын. Тесінің көйін, қандай шешім қабылдасам да, ешкіммен ақылдаспаймын, өзім сол дұрыс десем, соны шешем. Дұрыс болмаса, ол шешілмейді. Сондықтан да, неге мен айттым енді, жұмыс кезінде мүмкін біреуге жұмыстан босатасып, біреуді не аласы, ол заңдылық. Заңдылық қой олға, бірақ. Ал енді, ол бізде ең үлкен мәселе, ол көре алмаушылық деген. Біз, адам баласы, біз бір нәрсені ұмытамыз. Мысалы үшін, әр бір жаратқан адамға, Алла тағала, соған өзіне өмір жолын береді. Соған өмір береді, соның жолы. Сонда мен шардарда қызмет істеп жүргенде, сонда әжептәуір қызметте жүрген достарым болды. Соларды құттықтап, қалаға басшы болып, ауданға басшы болып жүргендер. Кейін келген кезде, кейін мен қалаға ауысып, жаңа тіресте бас директор болып жүргенде, мен әкім қойды. Біраз жігіттер қалып кетті сыртта. Олар енді бұрыннан сол жоғарғы неде лауазымда жүрген азаматтар ғой. Енді олар ойлауы мүмкін ғой, олар өздерін жоғары санау ғой енді. Олар біздің жолымыз еді, нағы бұл қайдан келді деп маған. Мен бір сырттан келген бір жаңағы не сияқтымды, бір басқа бір не сияқтымды көріндім ғой. А бірақ адам білу керек қой. Менің де Алла тағала есіл бұл мынау шариғаттың тілімен алсақ, менің де басыма бақ беріп, сол мені соған жетелеп алып келіпті сол жұмысқа. Мен өзім барғам жоқ, президентке де барғам жоқ, ешкімге. Мен қызмет істеп жүрген, мен тағайындады болды. Даже мен ең соңғы салда Үркімбаев, ол кезде әкім, сол айтқанша білгем жоқ, мені қалаға әкім болып тағайындалатынды. Сол кезде айтты, орнымыздан тұрып құттықтады болды. Сондықтан да біз бір түсінуіміз керек, еш уақытта бір адамның өмірлік жолын екінші адам ондай бола алмайды. Ол одан артық болуы мүмкін, одан сұлу болуы мүмкін, одан ақылды болуы мүмкін, бірақ оның өмірі тек соған ғана берілген. Сондықтан мынау біреуді қызғану, соны сүйтіп соған арыз жазу деген мәселенің өзі, ол өте үлкен қиянат. Осы туралы әңгіме болды, ол кісі айтты дұрыс шығар деп. Мен ойлаймын, ол өмірдің қағидасы солай болу керек. Емесе біз бірақ мысал айтайық, өзіңіз білесіз, 31-37 жылдарғы біздің қазақтың қырғыны. Қазақтың қашуы. Қуғын сүргін, иә. Қуғын сүргінге ұшыраған қазақ. Өзіңіз ойлап көріңізші, неге біздің қазақ 41 мемлекет, 40-тан астам мемлекетке қашып кетті? Неге бір қырғыз бізге келген жоқ, біз қырғыздарға барып тығылдық. Бір өзбек бізге келген жоқ, біз өзбекке барып тығылдық. Мына жақ монғол арқылы Қытай менен Турцияға кеттік. Неге сөйттік? Соған біз әлі күнге дейін соған сараптап өзіміз баға бердік пе? Біз қазақ халқы, өзімізге ешкімді қоспай-ақ, неге біз солай болдық деген сұраққа әлі ешкім жауап берген жоқ. А осының бәрі осының айналасында. Саясаткер ретінде сіз не деп жауап берер едіңіз? Ол біздің қазақтың мынау қанына сіңіп қалған осы жаңа қызғаныш. Білдіңіз ба, егер қазақта осы туралы мақал бар ғой. Жаңағы бірінші егер бере алмасаң, өзіңнің бауырларың жат болады, сен соған жүрмейтін болсаң. Ол қазақтарда мен туысқаным деп қарамайды ғой. Егер сен содан озып кетіп бар бірдеме істеп жатсаң, неге бұл байып кетті, немесе бұл неге қызметте жүр, неге бұл машина мініп жүр, мен неге деген ой барлық кезде қазақтарда болады. Енді қазіргі тарихи деректерді естіп жатсыз ғой, қазір көп нәрсе ашылып жатыр, айтып жатыр ғой. Біздің небір арыстандарымыз сол кездегі алаштың азаматтарының өзін бірін біріне сатқан қазақтар. Бөтен ешкім жоқ. Сондықтан да міне біздің сол қазақтың әлі де болса біздің ең бір қиып алып тастап, біздің ұғымымыздан алып тастайтын мәселе осы қазақтың осындай қызғанушылық, жаңа көре алмаушылық, сондай. Енді оның бәрі де адамға бәрі мәдениеттің де жоқтығы ғой. Енді біздер мәдениет пен білім ол уже қатар жүретін, ол ешқандай айырылмайтын аксиома ғой. Соның бәрін де біз ретке келтіруіміз керек. Міне тәуелсіз ел болғанымызға 30 жыл болды. Бізде осының бәрін түсініп, сол бұрынғы баяғы кертартпалы қазақтың ескі кейбір мінездерін бізге жат, олардың бәрін алып тастауымыз керек. Оны қайтып алып тастаймыз. Кім алып тастайды? Оны өзіміз. Әр қазақ өзі, иә, өзін өзі тәрбиелеу керек дейсіз ғой.
Her kazak özünüz tərbiyeli. Yani de bir sözünüzde ettiniz oy, men 3 mertte deputat bolıp saylandım halga. 4 mertte ya, 4 mertte saylandınız. Jalpı halga aldındağı borşınızda tolık atkardım de bolesi be? Yani de ol tolık orındaptım de ayta almayım, ol mümkün emes. Bırak, men 4 önünde de halk sayladım men. Sonuçtan men halkın alında borç tekenimdi men. Barlık kezde sizem, turaktı türde halkpen jolığıp, mümkündüğünce solarga көкөй кести маселелер болса, соны парламентте көтөрүп эмесе жергиликти жер башларынын алдында көтөрүп айтууга себеп аларга айтууга менин мүмкүндүгүмдө болду. Депутаттык статусум бар. Алгач кезде жогору кеңеш кезинде биз жогору кеңештин депутаты кезинде бизде мүмкүндүктөр өтө жогору болду. Биздин ушуну айтканда жогору кеңештин ролу өтө мыкты жогору болот. Өтө жукту. Сонтан да бизге жумуш істеп оңой болду калктын алдында. Жооп кешилипти. Оны сонун мүмкүнчүлүгүнчө чечүүгө бизде мүмкүндүк болду. Кийин энди мажилисте мажилис энди азыр өзгөрүп кетти го. Энди азыр калктын алдында жалпылама жеке барып ашайын, жылына бир рет отчёт жасадык деп жыналыс өткөзгөнү болмаса, эмесе калкка тәуелдүү отурган жок го баары. Алардын баарын жанагы депутаттар сайлайт. Сонтан да бул ол көзгө. Содан кийин деп ойлобойсуз ба? Азыр мисалы бийлик менен калктын арасында айырмашылыктын пайда болгону? Ну албетте, энди менимше ол депутаттарды халық сайлағаннан кем қалған іштеме жоқ. Сонда біз кімге сенеміз керек, халқымызға сенбесек? Неге халық сайламау керек, депутаттар сайлау керек? Халық сайлау керек бәрінде. Мен мысал үшін, халық мысалға адамға, мен сізге бір айтайын, баяғыда 89-90 жылдары заң шыққан. А предприятиях и объединениях деп, мына мекемелер менен нелерге өндірістердің арасындағы карым-катнаштырып сол кезде мекеме башчыларын сайлоо басталды. Сол кезде не бир алаяктар да өттү директор болуп. Бирок ол бир рет өттү. Экинчи рет уже өткөн жок, үчүнчү рет өткөн жок. Себеби калк бир рет кателешсе, экинчи рет аны жөндөгө турсат. Көп болсо 1-2 жанагы шакырылуунан кийин албетте алар уже билет ким кимдин ким экенин, калай жумуш жасайтынын, ким калкка эмгек ететинин, ким калкка тан ашын өзүнүн алдау менен, жанагы акча менен тагы да башка нерсе менен өткөндүгү тууралуу. Сондуктан калкка сенип бийликти тапшыруу менимче бул өтө дурус, мен аны колдойм. Энди бир кездери үлкен саясатка аралашууга дайынмын депсиз э? Ол бир кездери айтылган аңгеме го. Жалпы саясаттагы өзүңүздүн сатыңызды дейбиз ба, деңгээиңизди дейбиз ба, саралап бере аласыз ба? Албетте. Мен өзүм өзүм бага бере алам, себеби асып кеткен иштеме жок. Мен бир былай аспандан салбырап түсүн деп айта албайм. Мен эгер осы күнгө дейинги эңбек этсем, мен сол өзүмдүн эңбегиммен сол жаштайымдан мен биз 4-5 сыныпта окуп жүрүп, ауылда жумуш жасап, өз колубуз менен сүйтүп өстүк. Нагыз эңбек менен. Сонтан ол өзүм өзүм бага бере алам, мен деңгээйим кайерге жетет, кайерге жетпейтин бәрі де. Бирок ар ким мына өзүнүн ыңгайына карай жумуш жасоо керек да. Мен мисалы үчүн уюмдаштыруучумун. Мыкты уюмдаштыруучу. Иә, ол мен уюмдаштыруучумун. Себеби ол мен бала кезден жумушумдун баары өмүрүм сонун болду. Ол мен конторда отуруп, жанагы мен парламентте да бир депутат болуп, бир жардык кырып жүрдүм деп айта албайм. Себеби ол маган унаган жумуш, бирок менин башка нем жок. Мени жумуштан босатты, эч ким маган жумуш берип аткан жок. Сондуктан мен ол кезде да айттым, жаздым да, мен 10 жылдан артык убактымды босқа сол жаңа креслода отырып өткіздім. Ол шыны ғой, ол құр сөз, ол бір бөлек, ал өз қолыммен жұмыс істеу. Сол кезде де мен сұрадым, маған кішкерек болса да маған өзім жауап беретін жұмыс берсеңіздер деп. Енді ол енді адам өзінің өмірдегі талабын, ойының бәрі орындала берсе, онда қызық болмай қалатын шығар. Сондықтан осында жетпей қиналып, я бірі болса бірі болмай жатқанда дұрыс деп ойлаймын мен енді өмірде. Енді өкінішіңіз туралы білгім келеді. Өмірде жалпы өкінішіңіз енді менің ең үлкен өкінішім ұлымды жоғалтқан кезде болды. Иә. Ол 2003 жылы екі қыз бір ұлым болды, ең кіші ұлым ғой. Енді одан артық өкініш болуы мүмкін емес. Адам денедегі жара болса, кейде бір сөзден түскен жара болса, ол біртін-біртін уақыт өткенде жара жазылады, көңілде орнына келеді. Ал бірақ мына 23 жасқа келген ұлымның дүниеден өтүү мен үшін өте ауыр болды. Мен оны көп уақыт көтере алмай жүрдім.
Әлде болса сол бала ғой, мен жүрегімді ол менімен бірге кететін дүние ғой. Одан артық өкініш болуы мүмкін емес. Мен қызметтен кеткенде де айттым мен. Мен ол сатып алғам жоқ қызметті. Сенді жұмыс жасадым. Уақытым бітті, тұрдым да кеттім мен. Ешқандай егер сол кездегі Жамбылдың газетін оқысаңыз, мен сонда сол осы сөзімді сонда айттым мен. Маған сенім, бірақ мен Жамбылға келгенде кемінде 4 жыл, 5 жыл жұмыс істейтін шығар деп сонда ниетпен келдім. Ну арада жаңағыдай жақсы ағашқалар пайда болды да, солар дегеніне жетті. Ана жоғары жаққа отырып соның бәрі. Енді оларға да рахмет, енді мен оны ешкімге. Жаңа балаңызды жоғалту туралы айттыңыз, иә? Ол туралы кітап та жаздыңыз. Иә, иә. Тағзым деген кітап жаздым. Ол кітап менің жүрегімнен шыққан кітап. Мен енді жазушы болмағаннан кейін осы журналистикаға хабары бар бір жігітті таптым. Ол да кітап жазған жігіт емес. Бірақ мына дінге жақындау жігітті маған сол керек болды. Себебі біз өткен бала туралы жаздық қой. Соны бір жылдың ішінде бітіріп, мен жылдығында таратып бердім. Өте оқылымды кітап. Оны егер оқысаңыз, оны жыламай оқыған ешкім жоқ деп айтсам, мен қателеспеймін. Даже ер азаматтар да. Себебі ол менің жүрегімнен шықты. Мен оны өзім көрдім. Мен соның бәрін ана жігітке айтып отырам. Ол жазып алады, сөйтіп барып қағазға түсіреді, оны көйін оны алып келеді. Мен қайттан отырып өңдеймін. Ол кезде мен парламентте депутатпын, самолеттен барып жатқанда да сол қайтып келеатқанда да отырып сөйтіп бір жылда бітірдік. Енді шын мәнісінде ол, себебі ондай жүрек жарасы ол тек менде емес қой. Қазір ол көп адам ондай нені көрген, қасиетті көргендер бар. Соларға да сол кішкене демеу болсын деген оймен жазылған кітап. Сондықтан да өте оқылымы. Бірақ мен қазақ орысшаға аударғам жоқ. Қазақ тілінде екі рет сол 4000 экземпляр басып шығардым. Бәрі тарап кетті. Бала бауыр етің дейді, иә? Солай ғой. Енді оның жан жарасы шынымен ақ өле-өлгенше жазылмайды. Әлбетте. Бірақ бәрібір де ол өкініштен шығу, ол жаңағы күйзелістен дейміз ғой, шығу үшін адамға бір күш керек. Қайдан алдыңыз оны? Вот мен қазір екі ұлым бар. Иә, содан кейін біз үйдегі жеңгеңізбен ақылдасып, енді біз адам дүниеге келгеннен кейін соңында ұрпақ қалу керек қой. Мен одан басқа екі қызым бар ғой, қыздан 5 немерем бар қазір, немерелер. Ол немере аман болсын, олар бір бөлек. А менің өзім, фамилияны өзімнің жаңағы менің әкеміз Қозбақ қой, сол Қозбақтан тараған ұрпаққа маған да қалу керек деген соны келісіп, сондай жаңағы сол екі бала дүниеге келді, кішкентайым қазір 13 жаста. Биыл 8-ші сыныпқа өтті. Соларға Алла ұзақ ғұмыр берсін. Мен енді Алла тағала бір баланы алып, екі бала берді. Оған сын айтатындар да көп болды, бірақ мен көзім жетті. Менің өмірім ешкімге керек емес. Мен туралы не болса соны айтуға болады, жамандауға да болады, мақтауға да болады. Бірақ ол менің өмірім. Мен қазір өте бақыттым деп ойлаймын. Алла тағала маған сыйлады. Сол екі бала қасымда менің қазіргі өмір сүргім келетінде талпынысымда ұзағырақ өмір болса сол балдарды аяғынан тұрғызсам деген ой өмірімнен басымнан шықпайды. Мен сол үшін еңбек етемін, сол үшін үйде отырғым келмейді шалқамнан жатып. Жата берсең өліп қаласың құрысы жатып. Ал еңбек етіп жүрсең онда адам уақытың соған жауапкершілік көп қой. Жауапкершілік көп болған сайын адамның ынтасы да көп болады өмір сүруге. Сол жауапкершілік менің мойнымда, содан кейін мен әлі сол қызмет істеп қолымнан келгенше осы жастар тәрбиелеп жатырмын. Осы қағидамен өмір сүріп келе жатырсыз. Иә, осы менің негізгі қағидам сол. Аға, енді қазақ айтады ғой, адам ұрпағымен мың жасайды дейді. Мың жасаңыз. Бүгін енді бізге біздің бағдарламаға арнайы уақытыңызды бөліп, жүрек сөзіңізбен бөлісіп, ой пайымыңызбен бөліскеніңіз үшін алғыс айтамыз сізге. Аман жүріңіз әрдайым. Рахмет, сіздерге де табыс тілеймін. Енді өмірде көп шешілмеген мәселелер көп қой. Соларды көбірек көрсетсеңіздер, әсіресе біздің қазақ халқы үшін қазір тығылып жатқан нәрселер, соларды шығару керек, халық есту керек өз құлағымен. Әртүрлі азаматтар бар ғой, сен тереңірек түсіндіре білетін. Солармен көп кездесу керек сияқты. Рахмет сіздерге. Рахмет аға. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік. Амалбек Қозыбақұлы Тышанов 1942 жылы оңтүстік Қазақстан облысы Ленгір ауданында дүниеге келген. Қазақ химия технология институтын тамамдаған. Техника ғылымдарының кандидаты. Еңбек жолын 1958 жылы оңтүстік Қазақстан облысы Төлеби ауданы Совет ауылында орта мектептің лаборанты болып бастаған. Әр жылдары әртүрлі қызмет атқарып, кейіннен Шымкент қаласының әкімі,
Қазақстан Республикасы Жоғары Кеңесінің Өнеркәсіп, Энергетика және Көлік Байланыс Комитет төрағасының орынбасары, Қазақстан Республикасы Құрылыс, Тұрғын үй және Аймақтарда Құрылыс салу министр қызметтерін атқарған. 2008 жылдан бастап Республикалық спорт колледжінің директоры, құрмет белгісі, құрмет парасат ордендерімен марапатталған.